Саламатсыздар ма? MC Квадрат каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздерге арнап, Асылкен екеуміз сіздерге өте қызықты бір эксперимент дайындадық. Асылкен, бұл экспериментке бізге не қажет? Бұл эксперимент үшін бізге екі штатив, қарапайым лампочка, сым және удлинитель, ортасы бос әйнек және де газ баллоны керек. Біріншіден біз сымды әйнектің ішіне кіргіземіз. Өздеріңіз білетіндей, шам жану үшін электрондар тізбе бойымен бір рет өту керек. Мінекей. Ал ортасына жатсақ, шам жанбайды. Қазір мен газ баллоны арқылы әйнекті қыздырамын. Ары қарай не болады екен тамашалаңыз. Асылкен, бұл себебі неде, бұны түсіндіріп бере аласың ба? Әйнектің құрамында тұз бар. Тұз суықты жақсы өткізеді. Әйнек еріген кезде тұз пайда болады. Сол тұз арқылы тоқ өтіп шаң жаңады. Ал құрметті көрермендер, өздеріңіз көрдіңіздер, тамаша. Егер сіздерге біздің видео ұнаса, бізге қосылыңыз және лайк басыңыз. Рахмет.